Ассалаумағалейкум қазақ елі. Бүгін біз сонау Алматыдан 2,5 мың қашықтықта орналасқан Орал қаласындамыз. Бұндағы зағип жанды ағаларымыз бізге қол ұшын беруге өтінген болатын. Біз сол өтініштерін қабыл алып, көмектесіп беріп отырмыз. Яғни біздің бұндағы көмегіміз тігін машиналары. Тігін машиналарымен бұл кісілер не істейді? Бұл кісілер тігін машиналарымен жұмыс жасайды. Көрпе, жастық, көйлек, тағы басқа керек заттарды тігіп, оларды сатып, олар өздеріне күнкөріс нәпақасын тауып отыр. Мүмкіндігі шектеулі азаматтардың негізгі мәселелерін қолдап, оларға бағана айтқандай балық емес қармақ беріп, болашақта келешекте өздерінің жұмыстарын одан сайын әрі қарай шаруаларын дөңгелетуге мүмкіндік жасап жатыр. Ақжайық өңіріне келіп, мұқтаж жандарға қолдау көрсетіп жатқан Салиқалы ұрпақ қоғамдық қорына және ел ағаларымыз Болат Әбішұлына зор алғысымызды білдіреміз. В 1989 году потерял зрение, переехал в город, здесь начал работать. Как сам стал инвалидом, была цель и задача открыть дело, какой-то цех, чтобы наши инвалиды по зрению могли работать. Большую благодарность сказать фонду Салиқалы ұрпақ, так что они очень хорошее дело сделали. И надеюсь, что мы не подведем за то, что они нам подарили оборудование, оказали помощь, и инвалиды все-таки будут работать. Біздің жалпы қайырымдылық қорымыз өздеріңізге белгілі Алматы облысында көптеген іс-шаралар өтеді. Бірақ енді кейбір мемлекеттік жағдай, қиын жағдай болған жерлер, мысалы Мақтаарал болсын, болмаса елімізге түскен мына ковидке де атсалыстық. Енді бірақ осы мұқтаж жандардың да қолына тікелей ақша берудің орнына осылай жұмыс орнын ашып беруге атсалысамыз.